Бәріміз жақсы көретін америкалық сапалы мультфильмдер бүкіл әлемге арналып жасалынады. Бірақ Америка тұрғындары үшін қарапайым, қалыпты детальдар кейбір елдерде түсініксіз, ал кейбір елдерде тіпті мүлдем жаман мағына білдіруі мүмкін. Міне сол үшін кей мультфильм жасаушылар әр елге арнап мультфильмдердің детальдарын тіпті кейіпкерлерге дейін өзгертеді. Сәлем достар, бүгін біз сіздерге әр елде әртүрлі таралған мультфильмдерді көрсететін боламыз. Ал сіз арнаға тіркеліп, осындай видеоларды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыздар. Коконың құпиясы. Бұл мультфильм басқа Pixar'дың мультфильмдері сияқты ғажайып пен мейірімділікке толы. Оқиға барысы мексикалық мереке өлімдер күнінің айналасында өрбиді. Бірақ бұл мәселе тудырмады. Мәселе тудырған мультфильмнің аты болатын. Бұл мультфильмді көп елдерде Коконың құпиясы немесе жай ғана Коко деп аударды. Бірақ Бразилия елінде Коко деген сөз нәжіс немесе қарапайым тілмен аударсақ боқ дегенді білдіреді. Ендеше ешкім өз фильмінің атын боқ деп қоймайтын шығар. Сол үшін Бразилияда Коко емес, Вива деген мультфильм жарық көрді. Моана мультфильмінде осындай мәселеге тап болды. Көптеген елдерде, соның ішінде біздің елде де бұл ат қалыпты жай ат болды. Бірақ Италия елінде бұл ат белгілі үлкендерге арналған фильмдердің актрисасымен ассоциация қалыптасқан. Сол себепті итальяндық көрермендер Океания атты мультфильмге ие болды. Енді балаларға арналған мультфильм ғой. Зверополис. Егер сіздер жыртқыштар мен шөпқоректі жануарлар бейбіт өмір сүретін бұл мультфильмді көрген болсаңыздар, жақсы әсер алған боларсыздар. Кейде америкалық ағылшын тіліндегі адамдарға түсінікті детальдар басқа елдерде түсініксіз болуы мүмкін. Мұндай оқиға осы мультфильмде де болды. Екі тележүргізуші тұратын көріністі бәріміз көрген шығармыз. Қар барысы мен бұғыны. Бірақ бұл көріністің осы нұсқасы тек Ресей, Италия, Франция, Канада, ақш-та ғана көреді. Біз үшін бұл жүргізуші жай ғана бұғы болса, ақш пен канадалықтар үшін бұл қызықты әзіл болды. Біріншіден, жүргізуші бұғының аты Питер Мусбридж. Ағылшын тілінде мус сөзі бұғы дегенді білдіреді. Сондай-ақ бұл кейіпкердің прототипі және де дыбыстаушысы атақты тележүргізушісі Питер Мэнсбридж болатын. Мультфильмнің Жаңа Зеландия мен Австралиядағы нұсқасында бұғыны коаламен алмастырды, себебі коала осы елдердегі танымал жануар және де жүргізушінің аты да өзгертілді. Енді оның есімі Дэвид Коалабелл, ал осы кейіпкерді сол елдегі танымал жүргізуші Дэвид Кэмпбелл дыбыстады. Кэмпбелл Коалабелл. Бразилиялықтар Анкардо Бойча деген лепардты көрді, ал бұл кейіпкерді танымал тележүргізуші Рикардо Бойча дыбыстады. Мультфильмнің қытайша нұсқасында жүргізуші әрине панданы отырғызды, себебі бұл Қытайдың мақтанышы және де ең басты жануары болып саналады. Бір қызығы, екінші жүргізуші барлық мультфильмдерде де қар барысы болып қала берді. Бірақ тек америкалық көрермендер ғана оның атымен байланысты әзілді түсінді. Оның аты Фабиан Гроули, ал оны тағы да танымал жүргізуші Фабиан Роули дыбыстады. Монстрлар университеті. 2002 жылы танымал мультфильм Монстрлар корпорациясы шыққан болатын. Егер ұнаса лайк басыңыз. Кейін 10 жылдан кейін екінші мультфильм Монстрлар университеті атты басты кейіпкерлердің Майк Вазовски мен Саллидің қалай жақын дос болғаны туралы баяндайтын мультфильм шыққан болатын. Бұнда да өндірушілер өз әзілдерін басқа елдерге адаптациялау жағына қиындыққа тап болды. Көріністердің бірінде Рэндл атты кейіпкер Майкқа Be My Pal деп жазылған капкейт әкеледі. Ал бұл сөздің мағынасы менің досым бол деп аударылады. Бірақ көптеген тілдерде капкейт санынан бұл сөздің әріптерінің саны көп болғандықтан, мультфильм өндірушілері керемет қулыққа барып, сөздерінің орнына капкейттің бетіне смайликтерді алмастыра салды. Тағы бір алмастыру кезіндегі қиындық бұл жарыстың аты болатын Scare Games деген. Ал бұл сөздің мағынасы қорқынышты ойындар дегенді білдіреді. Бірақ бұл ат тым ұзақ болғандықтан, оны жай ғана символдармен ауыстыра салды. Қарапайым, бірақ өте ақылды әрекет. Міне достар, бүгінгі видеомыздың соңы. Егер сіздерге видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Сондай-ақ комментарийге өздеріңіздің сүйікті мультфильмдеріңізді жазып кетіңіздер. Сіздермен болған топ қазақ арнасы. Сау болыңыздар.